Әлемдегі жағдайға байланысты халық арасында түрлі қауесет тарап кеткен рас. Тұрғындар азық-түлік сатып алуға асық, кезек төгебеген. Бірақ әрқайсысы өз себебін түсіндіріп көрді. Тыңдайық. Ірі сауда орталықтарында адамдар азық-түлікті жаппай сатып алып жатыр. Қала тұрғындарының мұндай әрекетке баруына не себеп? Енді сүндет тойды белгілеп қоямыз күнін. Сол үшін өзім ниет қылып енді той болғаннан кейін той белгілеп қойғаннан кейін жақсы ниет. Соған бала үйіме азық-түлік алып отырмын өзім жалпы. Айлық түскесін алып тұрмын. Продукты біткесін. Жоқ, продукты біткесін. Үй салып отырмын. Рабочийларға алып отырмын. Соңғы күндері ірі сауда орталықтарында азық-түлікке деген сұраныс артқаны туралы ақпарат тарап кетті. Сатып алушылар негізгі себебін осылай түсіндірді. Көбі балашаға қамшын ай сайын алатын тағам қорын толықтырып жүр. Ал өңірдегі супермаркет, гипермаркет өкілдерінің айтуынша, азық-түлік қоры жеткілікті, алаңдауға негіз жоқ. Әлеуметтік желілердегі бейне жазбалар көпті үрейлендіргенмен дәлелсіз. Соңғы мәліметтер бойынша біздің сауда желісінде ешқандай тауардың азаю күтілуде емес. Барлық тауарлар складта да, қоймаларда және дүкендерде бар, қажетті көлемде. Алаңдаушылық жоқ ешқандай. Барлығы күнделікті штатты режимде бүкіл дүкендер жұмыс жасап жатыр. Гүлия Айтуғанова, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.